Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін домалақ бастар. Бүгін біз сіздерде Бауыржан, иә. Бүгін біз FNAF 1-ді ойнайтын боламыз, иә. Бұл full game, барлық ойынын ойнайтын боламыз. Қысқасы, жаңадан бастаймыз, new game-ді басамыз. Yes. Мә, достар, еңбегім бәрі зая кетті. Жарайды. Сіздер үшін осы видео лайк басып, арнаға жазып кетейік, тіркеліп кетейік, достар. Қысқасы, міне, бастауда бірінші күндеміз бізде. А, міне, қоңырау соғып жатыр ма? Қай жерін басатын еді? Достар, енді естілген шығар, иә, менің дауысым көбейткен. Что-то ешкім жоқ. Мына үш аниматроник әлі жүр, иә. Давай, өшіріп қойсайықшы, керек емес мынау. Мынау мына жақта Фокси жүр, мына жақта Чика, Бонни, Фредди жүр, иә. Үшеуі мына жақта, біреуі мына жақта. Жарайды, күтейік. Барлық күндерін ойнайтын боламыз. Тек, достар, Keystone Night-ті, иә, Keystone Night-ті не ойнаймыз ғой, қысқасы. Keystone Night-ті 20, 20, бәрін 20-ға ойнаймыз. Жарайды, міне, басталды. Біз мына жақта әлі тұр ғой, достар. Қимылдасаңдаршы енді. Мынау ұят қой енді. Мә, мыналар ешқайсысы келмей жатыр, достар. Ойнағаным ғой бұл ойынды, бірақ әлі ешқайсысы келе жатқан жоқ. Қараңдар, достар, мына жақта че-то ешкім келе жатқан жоқ. Мына суреттерге қарасақ, мына жақта Бонни. Мына жауып қояйықшы, біреу келіп қалады қазір. Ей, жарайды, келсе нетеміз ғой. Мына жақта Боннидің несі, мына жақта Фокси, мына жақта Чика, төбеде Фредди, иә. Мына жақта үш аниматроник. Фокси қайда? Міне, мынау ненің кексі ғой, аты не еді, Чиканың кексі ғой. Әлі қозғалған жоқ па, не, достар? Негізі жылжуға бола ма осындай кезде? Осындайда жылжуға бола ма? Бұл шетті бір ретте мен ойнағанмын, достар. Роблокста ма ойнағанбыз ғой, естеріңізде ма? Мына жақтан мына жаққа бардық, мына жаққа бардық, тура жүрдік та, Фоксидің алдынан өттік. Мына Фреддимен алдында бір төрт бұрыш, ана бір туған күн тойлайтын жер бар емес па, сол жерге бардық қой. Алдыңғы видеоны көріңіздер, достар. Ол бұрын, уж біраз ай өтіп кеткен шығар енді бұл. Фредди ешқайсысы қозғалмай жатыр. Неге? Мына хотя бы бір фонарик жағуға болмайды екен, иә? Фонарик жоқ екен, достар, бұл жерде. Давайте, достар, Голден Фредди шақырып көрейік па әлде? Ол үшін мына, достар, 100 000 рет басу керек. Мына нені 100 000 рет басу керек. Голден Фредди шақыру үшін 100 000 рет басу керек. Ешкім келе жатқан жоқ, иә? Давай, басып алайық, достар. Мә, бағана басу керек еді негізі. Міне, уже төртінші күніміз болды. Төртінші, сағат 4 болды, достар. Біз әлі бірінші, нехте, бірінші түндеміз әлі. Давай, бас. О, міне, қараңыздар, достар, Бонни қозғалды. Чика да қозғалды. Міне, ебать, Чика мен Бонни қозғалды. Бонниді қараңыздар. Мә, мына жақта Эндо не істеп жүр? Мына жақта Эндо жүр екен. Мына жақта Чика, Фокси, мына Фредди өз орнында, иә. Давай, басып тұра берейік. Не болады екен? Голден. Ой, өткенде бір шортсқа Голден Фредди шыққан салып едім, достар. Мен енді соны істей алмай жатырмын. Ой, ой, ойнағаныма уже біраз жыл болған шығар енді. О, о, фу, ой, кім келе жатыр? Аты кім еді? Бонни келе жатыр. Мынау біздің есік қой. Ә, жақындап қалыпты, достар. Мынау есік емес пе әлде? Қараңыздар. Ой, ешкім жоқ, жоқ қой. Жоқ қой. Мынаны қараңыздар, Бонни келді уже. Уже Бонни келді. Давай, істей берейік. О, ұттық, ұттық, достар. Ұттық, ұттық, ұттық. Ұттық. О, Екінші күнге өтіп кеттік. Енді опасный емес шығар енді. Опасный емес. Бағана бір кісі қоңырау шалып жатыр, қай жерін басатын еді? Мына жақта әлі 3 аниматроник, е? Давай, мына басып тұра берейік. А, hello дейді. Сіздің екінші күніңіз дей ма? Бір маған ондай заттар керек емес, достар. Мә, мұны 12-ші күнімізде сағат 12. Мә, еш, міне, міне. Бонни қозғалды. Міне, Бонни. Бонни келді. Міне, мына жақта Чика бар. Фредди әлі тұр ғой мына жақта. Неге Фредди қозғалмайды? Фредди, қозғалсай. Мына жақта біреу тұр. А, міне, Бонни, Бонни мынау. Негізі, достар, мен взлом етіп жаздырған сияқтымын ғой. Мынандай нем кетпей жатыр. Білмедім, неге взлом етіп жаздырған. Давай, давай, істей бер, істей бер. Бонни келіп қалмасын, Бонни келіп қалмасын, Бонни. Бонни, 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 жоқ, ұтылмауымыз керек, достар. Оңай ғой бұл ойын. Бірақ ұтылмауымыз керек біз. Ұтылмауымыз керек біз. Ұтылсақ бәле болады, бәле. О, Бонни келді, жап. Ешкім жоқ. Чика келмеді ме? Чика. Чика. Ой, жоқ, келмеді. Жоқ, әлі Чика келмеді. Чиканың кексін беріп келсем, не істеп болады екен? Достар, не, мына Чика жоқ, қарасаңыздаршы, кексі жоқ сияқты ғой. Кексі жоқ. Әлі ол жақта тұр, ә? Кексі жоқ, Фредди әлі ол жақта тұр. Мына жақта не шықпады. Қысқасы, мынау Фокси шығу үшін... О, жоқ. О, міне келіпті. Ой, жоқ болып кетті, жоқ болып кетті. Міне, міне Чиканың қасына келіпті. Давай, істей берейік. Ой, достар, жеңілгім келіп тұрған жоқ қой, істемей ақ қояйыншы. Қысқасы, Фокси келу үшін тек ол жақта тұрып, потом камераны қоспауымыз керекпіз ғой. Болды, сосын Фокси жайлап шығады өзін нетпес үшін. Сағат түнгі 3 болды еще, достар. Мә, не деген қорқынышты ойын десейші. Фокси, Фокси шыға ма? Фокси шығатын сияқты ғой, мына Фоксидің өлеңі ғой. Фоксидің айтатыны ғой. Бірақ, мына жақта ешкім жоқ. О. Қараңыздар. Бонни, Бонни. Не істейміз? Есік ашпаймыз ба? Жоқ. Болды, болды, болды. Қысқасы, достар, бағана ол жаққа келіп едік. Тоқтатқан едім ғой видеоны кішкене. Қысқасы, қызық болып жатыр осы ойын ше. Мына екеуі не істеп тұр енді? Мына екеуі бірдеңке болмай ма? Фокси шықпай жатыр, неге? Мына Фредди неге қозғалмай жатыр, достар? Мына неге Фредди? Мынау Чика енді қозғалды, достар. Енді мына жақтан шықты. Ау, кішкене уақыт қалды. Камера келді. Ой, ашып қойыппын ғой. Ух, сәл қалды ғой. Ұтылып қалуымыз ғой. Еще 5-ші күніміз бұл. Ұтылып қалмауымыз керек. Сағат 5 болды, екінші күніміз. Мә. О, ұттық. Ұттық, ұттық, ұттық. Ес, ұттық. Ойбай, уже үшіншіге өтіп кеттік. Мә, кішкене тоқтамайсыңдар ма? Жарайды. Тоқтамасаңдар, тоқтамайыңдар. Қай жерінен алады бұны? Қай жерінен алады? Ойбай. Я, сен тамашасың. Он күтейді. Да. Yes. Ох, ох, that дейді. No meat on why. Тонист. Істен. Фредди бірдеңке дейді. Дейді. Анау Ринг зат Элм Мә Келецкевет Инто. Жақсы жұмыс жасап жатсың. Ах, жарайды. Сені көріп тұрмын ба, бір бәле дейді. Қысқасы бір бәле деді ғой, мен дұрыс аудара алмадым, достар. Переводчиктен суретке түсіріп алып аударсаңыздар да болады. Мына екеуі неге қозғалмай қалды? Қысқасы, Эндо бар деді ғой. Осы ФНАФта Эндо бар деді. Мына ғой деймін, иә, Эндо міне, міне отыр ғой, міне отырысы жайлы болып. Қысқасы, тағы не істеуіміз керекпіз? Тағы не істейміз тағы? Уже екінші, үшінші күніміз, сағат уже 2 болды. Неге қозғалмай жатыр мыналар? Түсінбедім. Жарайды, мына жақта ешкім жоқ. Мына жақта ешкім жоқ. Жарайды, көре берейік. Келді, келді. Міне Чика келді. Фредди неге келмей жатыр? Фредди келу керек еді ғой. Don't worry деймін. Мына кетпей ма не? Аңғарыңыздар, Чика кетпей жатыр. Ой, кетті ғой деймін, кетті. Фокси шығайын деп жатыр. Жоқ, Фокси шығайын деп жатыр. Чика мына жақта енді келді. Фокси шығайын деп жатыр. Қараңыздар, достар, Фоксиді қараңдар. Фоксиді қараңыздар. Уж мына жаққа Чика келді, Чика. Мына жақта Фокси, иә? Мына жақта Чика жоқ. Ол Чика мына жақта. Давайте Чика кете. Өйтіп жағып тұрсақ кететін шығар Чика. Мә, мылтық болмай жатыр тек. Мылтық болғанда қатып кететін еді. Кетпей ма не мынау? О, кетті. О, міне Бонни қозғалды. Бонни жақта, ой, Чика кетті. Бонни келді. Иә? Мына Фокси өйстіп тұра береді. Бір орында, бір нетіп. Мына жаққа кетті. Ашып қояйық мынаны, достар. Ашып қоямыз. Өйтіп, міне, сағат уже 5 болыпты, достар. Сағат уже 5, қазір бітеді ойын. Тағы 1 сағат шыдауымыз керек па не? Мынаны қараңыздар. Фокси, о, Фокси деп қойдым, Бонни келді. Чика шабуылдайды қазір. Чика шабуылдайды. Асықпа, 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 асықпа. Асықпа. Мына Фокси тұра бере ма өйстіп? Мына кетпей ма не? Кетсейші, айнау, айнау. Бонни кетпейді ғой. Кетсейші, а, міне кетті. Ашып қояйық. Ох, ох, ох. Міне жеңдік, достар. Бәсе. Жеңдік, міне бәсе. Ойбай, бірден 4-ке өтіп кеттік қой. Жарайды, әлі 5 пен 6 бар. Негізі бұл видеоны көп қылып түсіруге болады, тек мен бірден ойнап бастап жатырмын, достар. Бірден ойнаған соң танып білемін да, енді ФНАФтардың аниматрониктер қандай, қалай жеңу екенін білемін. Сондықтан осы видео аз болып қала береді. Сенің төртінші, вау, сенің төртінші күнің дейді. Tomorrow. Біреу есік қағып тұр. Есік қағып тұр біреу, достар. Тут біреу шабуылдайтын сияқты ғой бірден. Алло, кім ол? Кім ол? Ой, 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 анада екен ғой. Мен мына неде шығар деп ойласам. Қысқасы, анау өлді ма? Анау адам өлді ғой. Айтып жатқан адам өлді. Енді не істейміз? Ештеңе істемейміз ба, не? Мына екі бәрі. Міне, Чика мына жаққа келді. Мә, Фредди, қозғалсайшы. Мына сенің екі досың уже маған шабуылдап бітейін деп жатыр ғой. Фредди, не істеп жатырсың? Қосылсайшы бізге. Ей, жарайды, қосыл маған артық. Болсам қазір бірден жеңіп кетуім мүмкін, достар. О, міне, Бонни мына жаққа келді, Чика мына жақта тұр, иә. Қысқасы, Фредди ол жақта, Фокси ол жақта. Енді өйстіп тұрайық. Ешкім қозғалған жоқ. Ешкім қозғалған жоқ. Міне, Чика мына жаққа кетіп қалды. Бонни де сол жаққа кетеді қазір. Но Фредди не қылып тұр? Маған қарасаңыздар, достар, маған ашуланып тұрған сияқты көрінеді, бүйтіп қарасам ше. Негізі мына ойында қозғау бар ма өзі? Түсінбедім мен. Неге қозғала алмаймын мен? Ой, достар, бұл ойын енді бұрыннан бері қалған ойын ғой. Енді 2014-те шығып, осы біздің заманымызға дейін келіп. Ешкім жоқ қой. Ешкім жоқ қой. О, қараңдар. Істен шығып жатыр. Қой, жап қоя салайыншы, қазір шабуылдап қалар. Жоқ, міне, Фредди маған қарады. Е, достар, қараңыздар, Фредди маған қарап тұр. Фредди маған қарап тұр. Неге? Неге маған қарап тұр? Бонни мына жақта. Қараңыздар, достар. О, қарамады. Жоқ. Ой, көшіп кетті. Жарайды. Фокси мына жақта. Бонни мына жақта. Чика мына жақта. Жоқ, Бонни мына жақта, Фредди мына жақта, Чика мына жақта, Фокси мына жақта. Бәсе. Міне, мына төрт аниматроник тұрды. Бізге Голден Фредди шабуылдау керек еді. Бірақ бізге Голден Фредди шабуылдамай жатыр. Түсінбедім неге екенін. Қысқасы, Голден Фредди что-то анан е, Голден Фредди неге соншалықты көп уақытта келеді, түсінбедім. Неге соншалықты көп уақытта келеді? Мына Фокси шығып жатыр еді ғой бағана. Мә, бағана шығып жатыр еді ғой Фокси. Шықпай қалды. Міне, достар, мына о. Ұттық, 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 ұттық. Изи ғой, достар, изи ойын ғой, изи. Ұтып тастадық уже. О. 5-ші күнге келдік. Енді 5-ші күнді бітірсек, 6-шы күнге өтеміз. 6-шы күнді бітірсек, Keystone Night'ке өтеміз. Keystone Night'ке өтеміз. О, бір қоңырау шағып жатыр да. Өшіріп қойшы. Е, біреу, қараңдар, достар, Фредди ма, біреу сөйлеп жатыр. Бекер өшірдім ба? Қараңдар, қазір Бонни шабуылдайын деп тұр да бізге. Жоқ. О, міне, Бонни келді. Бағана Фредди ма, біреу сөйлеп жатыр еді ғой. Достар, неге өшіріп қойдым? О, Чика да келіпті. Екі есік жауып қойдым. Қысқасы, міне, екеуі де кетті. Ашамыз. Фредди, мә, Фредди, қозғалсайшы, хотя бір грамм қозғалмадың ғой сен, білесің ба, Фредди? Не, сен бір орында тұра беретін? Ой, Чика келіп қалыпты ғой. Сен неге бір орында тұра бересің, а, Фредди? Қозғалсайшы сен де бір. Ой, келді. Жоқ, кетіп қалды, иә? Ну, мына жақта тұр әлі. Ой, шошытты ғой, бұл не? Кішкене көзіңе қарасайшы. Мә, міне, бәсе, енді Фредди қозғалды. Бірақ мен мына жақта Фредди көріп тұрған жоқпын. Фредди көріп тұрған жоқ. О, о, Чика, Чика келді, Чика келді, есікті аш дей ма? Жоқ, мен есікті ашпаймын. Керек болса өзің аш. Мен ашқым келіп жатқан жоқ. Мына мына ой. Мына ой басымды қатырды ғой. Мә, Фоксиді айтамын. Фоксиді өйстіп ән сала алады екен ғой. Фоксиді ойындаршы, достар. О, Фредди. Ойбай, көшіп кетті. Фоксиді Скибиди туалет сияқты ән сала алады екен. Дап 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 да да дап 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 да дап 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 дап. О, қараңыздар. Көзі аппақ бұл Фреддидің несі тұр ғой? Көзі тұр. Е, міне, қабағын көріп тұрмын, достар. Ой. Чика көшіп кетті, иә? Жарайды. О, мынаны жабамыз. Мынаны ашамыз. Міне, Фредди келе жатыр. Біздің ФНАФтың бастығы Фредди келе жатыр. Жоқ, осы ойынның бастығы. Ой, мына кетті. Мынаның жабуы. Мына жақта, міне, Бонни, мына жақта бүйтіп бүйтіп қарасақ ше, достар, көлеңкесіне қарасақ, поп поп етінде Хаги Ваги сияқты тұр ғой. Неге мына кетіп қалды, иә? Дұрыс кетпеді ма? Жоқ, не, ешкім жоқ, ешкім жоқ, ешкім жоқ. Негізі осы ФНАФтың бір құпиялары бар. Жоқ, жоқ қой. Міне, қараңдар, Фредди. Ой, ой, ой. Осы мына жақта, мына асханада kitchen деген. О, ух, бесінші күнімізді бітірді. Енді соңғы алтыншы күніміз қалды. Сосын Keystone ті бітірсек, біз. О, се, мына Фреддиді өлең күшті екен. Тын тын тын. Ой, әндетіп жібердім ғой. Жарайды, міне, достар, енді алтыншы күніміз ғана қалды. Давайте Оптимус full. Сөйтіп full емес. А, жоқ, өстіп тұра берсін. Бағанағы back unclock дейді. Мынаны өшіріп қояйықшы. Міне, болды. Бәсе, енді алтыншы күнімізден өтеміз, достар. Енді кішкене қорқынышты болайын деп тұр. Қорқынышты болады, иә. Міне, уже азаяды енді, достар. Усәкіш дейді. 98 болды. Міне, уже көшіп жатыр, достар, енді. Айта алмаймын. 97 болды. Міне, мынау мына компьютердің астындағы компьютерге не бар ғой. Қысқасы, мына жанына қарасаңыздар, 95 деп тұр уже. Жоқ қояйық, жоқ қояйық. Мә, шабуылдайтын кез ғой мына аяқ. Е, достар, мен неге ананы өшірдім? Ешкім. Міне, Чика, Чика, кет, қане, тез кет. Мына компьютерді, компьютер басатын жерді көріп тұрсыздар ғой, соның жанын қарасаң, міне, 88 болды уже, кет. Чика кетті ма? О, Чика кетті. Ух, ашып қояйық. О, Фредди қозғалды. Ойбай, жап. Бір опасный кезінде істемесек болмайды екен мына ойын ше. Ой, әлі кетпейді. Бонни, кетші сен де. О, кетті. Ух, ешкім жоқ. Ой. Ес, ешкім жоқ, достар. Смело. Фредди асханада, иә? Фредди асханада. Ешкім жоқ. Ешкім жоқ. Ой. Ешкім жоқ, ешкім жоқ. Ешкім жоқ, ешкім жоқ. Қарап көрейікші. Фокси. Ха, аша алмай қалды, достар. Давай, кетті. Ешкім жоқ. Ешкім жоқ, ә? Фоксиден шошып кеттің ғой. Бонни, Чика келді. Бірақ ешкім жоқ. Фредди, достар, Фредди келді, Фредди. Фредди мен Чика кетті. Кетіңдер, бар ана жаққа. Кет, бар. Мә, Бонни де келе жатыр. Фокси де шабуылдап жатыр. Фредди, неге келдің, ай? Фредди. Давай тезірек өтейік, достар. Фредди келді. Фредди. Жоқ, жап. Басқа амал жоқ, достар. Басқа амал жоқ. Жарайды, кесе ашамыз ғой. Кесе ашамыз ғой. Ух, кеттік, ух, кетті. Тек Фредди ғана қалып тұр, иә, бұл жерде. Бонни келді. Ой, жап. Фредди қазір шабуылдап қалуы мүмкін. Сондықтан өйстіп нетіп тұрайық. Мына Бонниді кетті ау деймін әйтеуір. Ух, кетті. Кетті, кетті, кетті. Ешкім жоқ. Ешкім жоқ. Чика келе жатқан жоқ әйтеуір. Чика мен Бонни келе жатыр, достар. Давай, давай. Уже мына жаққа келді. Мына жақта Фредди әлі тұр. Давай. Кет қане, Бонни, Бонни, сен ғана қалып тұрсың. Бар, кет, бар. Бар, бар, бар. Қане, кет, бар. Бар. Ух, кетті. Ух, достар, кетті ау деймін. Чика, сен кет, кетті ма? Кетті, иә. Ух, ашып қояйық. Ешкім шабуылдамайтын шығар. Фредди келмесін тағы. У мына жақта Фокси. Ойбай, Фредди. Фредди, Фредди, Фредди. Чика мына жаққа кетті. Мә, Фредди, кетсейші, бар сен өз орныңа. Неге мен сен менің есігіммен жабысып алдың? Фредди, кет. Мында алтыншы күн что-то опасный болайын деп тұр ғой. Мә, достар, 39 нем қалды. Ашуға, мә, 38, мә, достар, кетіп жатыр. О, не шабуды, о. Жоқ, жоқ қояйық. Қой, жоқ қоя салайықшы. Ашып қояйық мынаны, достар, Фредди жоқ. Мына ешкім жоқ. Негізі мынаны ашып қойсақ болады ғой. Е, мына ашып қойсақ болады. Өзіміз айтамын ғой. Кетті әне. Кетті. Ох, достар, ұттық. Ұттық, ес, достар, ұттық. Ух-ух-ух. Бәрі ашылды. Keystone ойнасақ болды, достар. Сосын болды, сосын видеоны аяқтайтын боламын, достар. И не деген десейші, full off, иә. Міне, алтыншы күнді әрең дегенде өттік. Енді мынау ғана қалды. Қараңдар, достар, қазір Фредди, Голден Фредди шақырам, қараңдар. 1, 2, 3, 4, 7. Мың, қараңдар, жазасыздар. 1987. Голден Фредди. Бітірді, жарайды. Ойнамаймын, болды, ойнамаймын. Міне, достар, енді ең опасный күніміз бұл. Фокси шабуылдайды, Фредди шабуылдайды. Енді ұтамын ба, ұтамаймын ба, білмедім бұны. Әйтеуір міне 99 неміз бар. Ой. 99 неміз бар. Ешкім жоқ. Ойбай, мынау уже мына жаққа көшті ғой. Ебай, достар, бәрі көшіп кетті. Уже көшіп кетті. Жаба алмаймын енді мен. Ешкім. It's me дейді ғой. Голден Фредди ма? Уже Фредди жоқ. Бонни кіріп кетті. Қараңыздар, достар, мен ұтылдым. Ой. Ұтылдым, ұтылдым. Айвай. Ұтылдым. Қысқасы, бұл өте қиын екен. Қайтсем де ойнаймын, достар. Қайтсем де ойнаймын. Мен бітіремін осы ойынды. Мә, басты ма? Кеттік. Әлде бастамастан бұрын есік жауып қоюға бола ма екен? Жарайды. Мә, мына бағанағы ұтып қалдық қой, мә, достар. Есік жауып қояйықшы, бәрі есікті. Тік, тік. О, міне қараңыздар, уже Фокси шығып келе жатыр. Мына екеуі, мына жақта Чика уж китченге келді. Мә, не деген хоррор де мынау. Хоррордың атасы ғой. Давай есік жауып қояйық, е. Есікті жауып қойдық, ешкім жоқ. Есікті жауып қойдық, ешкім жоқ. Ой, менің шатасып кетті ғой. Давай. Жауып қойдық қой. Ешкім жоқ, ешкім жоқ. Қыса ашып қоя берейікші. Мына жақты ашып қояйық. Мына жақты да ашып қояйық. Қыз компьютерсіз да ойнауға болады ғой. Бұл не келді? Жап қояйық. Фредди келді. Кетті. О, міне келді. Жабамыз. Ой, ашамыз. А, жоқ, жабамыз, иә, дұрыс. Екеуін де жабамыз. Мынаны ашып қояйық. Мынаны қараңыздар, Фреддидің түрін қараңыздар, екі көзі жанып тұр ғой, неге екенін білмедім. Кетті, ашамыз. Жабамыз. Ой, мынау қандай ойын болып кетті. Бір шабуылдап жатқан жоқ қой. Ойбай. Давай. Бүйтіп, бүйтіп қояйық. Фредди келді. Жабамыз. Жабамыз. Ашамыз. Ой, көшіп кетті. Мына бағана Бонниде ұтып қалған не болды? Мынаған да қарап тұру керек арасында. Кетті ғой. Келді ғой деймін. Иә, келді. Ой. Жауып қояйық. Мына жақты ашып қоямыз. Жауып қоямыз, ашып қоямыз. Қысқасы, бұл ойынды қиындатып ойнауға болады. Бірақ мен өзіме ондай қатты қиындатқым келіп жатқан жоқ. Ұтылып қалсам, не, вообще ұта алмай қалсам вообще мына ойынды ше. It's me. Бұл мен дейді. Голден Фредди шықты ау деймін. Әлі мына жақтар error ма? Қысқасы, Фокси әлі шықпады, иә? А Фокси өйстіп тұра береді. Бір орында бір. Жоқ та, ашып қоямыз, ашып қоямыз. Ешкім келіп жатқан жоқ. Ешкім жоқ. Бүйтіп жауып қоямыз. Ашып жауып. Ой, мынау миым шатастыратын ойын ғой. Ой, әтәң, не деген миын шатастыратын ойын ғой мынау. Бүйтіп ашып жауып, ашып жауып, энергияң кетпес үшін. Фредди келе жатыр, жабамыз, қараймыз. Фокси мына жақта жүр. Фокси, қозғалсайшы сен де. Бәрі, достар, тек өйстіп түріңді көрсетіп қоя бересің. Камера қой, жауып қой. Бірден есік жауып, қайтадан ашу керек па, сондай сияқты ғой бұл ойында. Қараңдар, жетінші күнімізді бітіріп жатырмыз, достар. Ух, жетінші күнімізді бітіріп, барлық ойынды ойнадым. Ой, ашып қоя керек бәрі. Ох, ұттық. Ух, әрең дегенде ұттық қой деймін. Достар, бәріне энергиям кетіп қалды. Та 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 та. Қысқасы, басамыз. Міне, достар, осымен біз өзіміздің FNAF 1-ді full episode, барлық нелерімізді ойнадық, достар. Ертең осының FNAF 2-нің несін түсіретін боламын. Жарайды, достар, сау болыңыздар. Енді каналға лайк басып, арнамызға жазыла кетейік. Осы ойынның екінші күнін және 3-4 түн түсіретін боламын. Әлі уақыт көп, сондықтан осы видеоларды көріңіздер, өте қызық болады. Алдағы уақытта кездескенше, сәлем, сау болыңыздар, достар, домалақ бастар.